Жыл өткен сайын қазалы үйде жоқтау айтудың орнына дастархан мәселесі сәнге айналғаны жасырын емес. Көршіміз Қайыр Қалпақта қырғыз ағайын бұл әрекет бай мен кедейдің арасындағы теңсіздікті тудыратынын айтып, жаназада мал союға тыйым салып тастады. Ал біздің Қазақстан мұсылман діни басқармасы жаназада дастархан мәзірін жасап, адамға айтқан үйде аса төк дастарханға жол жоқ деп үндеу жасаған. Бірақ бұл үндеу 300 үнде жасалып жүрме, әріптесім әңгімелесін. Қара жамылып қайғырған отбасы, олар өздерін жұбатама, әлде өзгенің асы ішіп аяқ босатылуына алаңдай ма? 4-5 жыл бұрын дін өкілдері кісі қайтыс болған кездегі қонағасы, жетілігі 40-ы, асындағы ысырапшылдықтан арылуға шақырып дабыл қаққан еді. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы да жаназа дастарханының арнайы мәзірін жасап, адамы қайтқан үйде аста төк дастарханға жол жоқ деп үндеу жасаған. Өйткені бүгінде бақилық болған адамды соңғы сапарға шығарып салу үшін соңғы тиынын санап қалып жатқандар көп. Яғни қазан-қазан ет асып, қатар-қатар дастарған жаю дәстүрімізге дендеп енді. Көпшілік көңіл айтуға емес, көз сүріндірер дастарғаннан дәм тату үшін баратындай. Топырақты өлімді торғалы той ету кімге керек? Мынау имамдар, қаншама ел ағалары, қаншама меморандумдар жасалып, қаншама келіссөздер жасалып, қаншама осыны аста төк жасамайық деп шаралар қабылданса да, мына қарапайым халықтың арасында бұл тоқтамай тұр. Халыққа ойланатын уақыт келді. Егер қарызданып елдің ризашылығы үшін немесе елдің көңілі үшін қарызданып ас бергеннен сіз ата бабаңыздың аруағына бір аруағын разы қыла алмайсыз. Дегенмен бұл бастамаға қатысты қоғамда түрлі көзқарас туындап отырғанда жасырын емес. Бір жағынан Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының арнайы пәтуасы, екінші жағынан бұрындан келе жатқан дәстүр ретінде қалыптасқан жөн жоралылар бар. Қайсысы дұрыс пікір екіге жарылады. Адам қайтыс болып ел қайғырып атса, елдер жаңағы жүгіріп кетеді анамына. Сол нәрсенің бәрін негіз тоқтату керек. Одан кейін жаңағы бәрін жерлеп, бәрін болғаннан кейін бір 3 күндігін өткізсе, соған мен келісемін негізі. Көп адамдардың да пікірі негізі сондай, бірақ қазір бізде әлі ұят болады деген әңгімемен тоқтаймай жатыр. Ұят болады, ұят болады, алыстан келген қонақтар, жақыннан келген қонақтар деп. Ата бабамыздан келіп атқан ырым болғаннан кейін в любом случае ұят болады, жесін жасау керек, қырқын жасау керек деп айтады. А негізі мен оған келіспеймін. Адам жерлегеннен кейін адам келіп жерлеп кетіп болғаннан кейін бұл жаназасы оқыла ма? Болды, одан кейін ешқандай рәсуа керек емес. Ол уже бәрі лишний шығындар болады, лишний ақшалар болады. Себебі біреудің жағдайы көтереді, біреудің жағдайы көтермейді. Қазақ өлі разы болмай, тірі байымайды деген өмірден қайтқандарды тек артынан дұға жасау арқылы, олардың туған туыстарына, дос-жарандарына құрмет көрсету арқылы рыза қыла аламыз. Яғни осындай істерімізбен оларға мол сауап жолдай аламыз. Тірісінде пайда беру мүмкін болған мал дүниеміз өмірден өткен соң қанша шашылып сарай тұрғызсақ та пайда бермесе анық. Қасымжан Байкүшіков, Ермек Кеншімбек, Айқын Ақпарат.